Топырақтың түзілуі үшін ең алдымен қатты тау жыныстары майда ұнтақталған кеуекті тау жыныстарына айналуы керек. Жер бетінде қатайған тау жыныстары табиғат күштерінің ғасырлар бойы үздіксіз әсерінен бірте-бірте қирап, бұзылып, қопсыған жыныстарға айналады. Бұл құбылысты үгілу деп атайды. Үгілудің физикалық, химиялық және биологиялық түрлері бар. Тау жыныстарының физикалық жолмен үгілуі деп, оның химиялық құрамы өзгермей тек әртүрлі механикалық бөлшектерге бөлінуін айтады. Топырақ түзілу құбылысының жылдамдығы күн сәулесінің қуатына тікелей байланысты. Күн сәулесімен қатар тірі организмдер ылғал қажет. Осыған байланысты топырақ түзілу жылдамдығы күні жылы, әрі ылғалы мол аймақтарда өте жоғары. Ал керісінше ылғалы аз, күні суық немесе ыстық аймақтарда бұл құбылыстардың белсендігі төмен. Түзілген топырақтың химиялық, минералдық, механикалық құрамы өзін түзген топырақ жыныстарының құрамына өте ұқсас келеді. Топырақ түзуші тау жынысын, топырақ түзуші аналық жыныс деп атайды. Аналық топырақ түзуші тау жынысы өзі түзген топырақтың көптеген химиялық, физика-химиялық және физикалық қасиеттерін анықтайды. Тіпті кейбір аймақтарда топырақ түзуші тау жыныстарының химиялық құрамы бұл аймақтарға тән емес, құрамы басқа топырақ түзеді. Тау жыныстарының өзі түзген топыраққа әсіресе шөлді аймақтарда айқын көрінеді, себебі бұл аймақтарда ауадан түсетін ылғал аз болғандықтан топырақ түзілу белсенділігі өте төмен болып, тау жыныстарына оның әсері аз тиеді.